Ассалаумағалейкум, құрметті бауырлар, құрметті қазақ елі, жолдағыларға ақ жол. Есім Еркебұлан. Мына бүгін біздің елімізде болып жатқан шетелдік көліктерді заңдастыру туралы мәселесі туралы көптеген проблемалар болды. Біразы шешілді, әлі шешілетін де мәселелер бар. Оны 1 қыркүйекке дейін кіргенін дәлелдемеген азаматтар және алаяқтарға алданып қалған азаматтар. Солардың мәселесі бар. Сосын тағы да бір мәселе бар. Мына елімізде бұндай бардақтың болуы, елімізде кеден баждарының қымбат болуы, кедендік тазартудың первичный налог регистрациясы дейміз, алғашқы тіркеу салық жарнасының қымбат болуы, утиль алымының қымбат болуы, осының салдарынан осындай жағдайға алып келді. Енді өзім статистикаға көз жүгіртіп қарайтын болсақ, 2014-12 жылдары біз Евразиялық экономикалық одаққа кірген кезде Қазақстанның автокөлігінің орташа жасы 15 жыл болатын. Енді утиль сборды бәрін қойды, первичный налог регистрацияны қымбаттатты. Сосын айтты, егерде осы шектеулердің бәрі болса, отандық өнімдерді қолдаймыз. Содан кейін біздің елде автомобильдердің орта жасы жақсарады деді, жаңарамыз деді. Енді далада 2023 жыл автокөліктердің орта жасы 24 жылға келген жайы бар. Енді бұл заң жұмыс жасаған жоқ, бұл эффект берген жоқ. Соған байланысты осылардың бәрін алып тастауды талап етіп сұрадық. Екінші мәселе, осылардың бәріне қатысты кедендік баждарын түсіру туралы мына қаржы министрлігі дейді, Минфинге айтқанымызда қайта-қайта айттық, кеше эфирде де айттық, барып та айтып та жүрік, Минфинге хат та жаздық. Ол кісілер Евразиялық экономикалық одақтың заңдарына ғана сүйене береді. Құрметті қаржы министрлігі, сіздер, қаржы министрлігі, Қазақстан Республикасының қаржы министрлігі сіздер Қазақстан Республикасының азаматтарының құқығын қорғауға және солардың өмірлерін жақсартуға кәдімгідей тағайындалған министрліксіздер. Осы елдің қаржысы, бүкіл бюджеті бәрі сіздердің қолдарыңызда. Мысалға 85% кедендік тазартудың түскеннің 85%-ны Ресей мемлекет алады. 7%-ын, 6-9%-ын Қазақстан алады. Қалған тағысын тағы мына Евразиялық экономикалық одаққа кіретін қалған 4 елдің арасында, 3 елдің арасында бөліседі. Қазақстан мен Ресейден бөлек. Енді менде сұрақ, миллион теңге таможня чистка төлейміз, соның 850 мың теңгесі неге Ресейге барады? Неге Қазақстанның азаматы таможня чистка төлеген кезде 850 мың теңгесін Ресейге беру керек? Біздің Қазақстанның ішінде қалатын 6-9% ма, нақтырақ айтатын болсақ, миллион теңгеден 70 мың теңгесі ма, соны ғана төлейміз, учетқа қоямыз, мәшеміз, таможня чистка сол болады. Сосын Евразиялық экономикалық одақ заңдарын халыққа кесірі тиетін кезде, ол Евразиялық экономикалық одақтың заңдары болады екенді, пайдасы тиетін заттарды қабылдамаймыз екенбізді. Мысалға айтатын болсақ, Ресейде, көрсетіп тұрған Ресейде жаңа 85%-ның ақшаның алатын. Оларда утиль алымының бағасы 100 мың теңге. Алғашқы тіркеу салық жарнасы, налог регистрация дейміз, 20 мың теңге. Неге сол заттар Евразиялық экономикалық одақтың стандартына келтірілмейді? Неге Қырғызстан, Белоруссия, Армения бәрі өздеріне үлготық период болады оларда? Бізде неге Қазақстанда болмайды? Көшедегі автокөліктердің бәрі көнер бітті, қауіпсіз жүру, қауіпті жүру, тәшіне айтатын болсақ, кешіріңіздер. Неге сол тазармайды? Қаржы министрлігі осы легализация барысында талай ұсыныстар, талай талаптар айтылды. Неге бірде-бірі орындалмады? Естуші мемлекет қайда? Неге сіздер басқа елдердің, көршілес тұрған елдердің құқығын қорғайсыздар? Неге солардың қазынасын ойлайсыздар? Евразиялық экономикалық одақтың заңы жоғары тұрады шығар, бірағында біздің сол одақтың заңы егер Қазақстан Республикасының азаматтарына, халқына кесірі тиетін болса, неге сіздер оны қолдайсыздар? Неге сіз олармен жұмыс жасайсыздар? Сіздер деген кәдімгідей сіздің министрліктің атын өзгерту керек сияқты, Қазақстан Республикасының азаматтардың қаржысын тонау министрлігі деп. Басымды кесіп алсам да айтайын, сіздер легализация барысында талай ұсыныстар айтылды, импорт 53 пен кедендік тазартуды бөліп беруін қосуды іске, кедендік тазартудың бағасын түсіру туралы 7%-ға тек қана Қазақстанда қалатын болсын, сол жаңа мысалы 70 мың теңге, миллион теңгеден 70 мың теңге ғана төлейік. Қалған елдің азаматтары, басқа Евразиялық экономикалық одаққа қатысатын елдің азаматтары келіп алатын болса автокөлікті, сол кезде қалған үстіндегі ақшасын төлеп алып кетсін деп. Неге біз өзіміздің елдің халқының жақсы өмір сүруін ойламайсыздар? Сіздер Қазақстан Республикасы министрлігі емес сияқтысыздар, сіздер басқа елдің министрлігі сияқтысыздар. Кеше Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың өзі шегелеп тұрып айтты. Осы елдегі кез келген заттар үшін осы автомобильдерге, тауарға байланысты
профильдік министрліктер және белсенділермен бірге жұмыс жасаңыз деп. Белсенділер туралы ретінде айтатынымыз, халықпен бізгімен жұмыс жасаңыздар. Халыққа ғана пайдалы зат істеңіздер. Қалған заттарды бір елдің немесе бір ұйымның интерестерін лоббировать етулеріңізді қойыңыздар. Естуші мемлекет деген қағиданы орындаңыздар. Кедендік тазарту түсіру керек, міндетті түрде. Бүгін, ертең түсіру керек. Бұл сіздерге ұсыныс емес, талап емес, бүгіннен бастап бұйрық. Конституцияның 3-ші бабында жазылғандай, биліктің бастауы ол халық деп. Демек, биліктің сол бастауының халықтың ішіндегі бірден бір өкілі. Мен және басқа халықтарда бәрі өкіліміз. Біздің бұйрық сіздерге. Министр деген сөз, жалшы деген сөзді береді, көне латын тіліне аударғанда, міндетті түрде бұйырамыз сіздерге. Кедендік салықтың бағасы түссін 7%. Сіздерге оны орындауға келесі апта бір апта ғана уақыт беріледі. Білмеймін, қандай заңды өзгертесіңдер, нені жазасыңдар, не постановление шығарасыңдар, шаруам жоқ, баста ұртпай тезетіп істеңіздер. Нағыз Қазақстанды, қазақ халқына қызмет жасаймын деген министрлік болсаңыздар. Және инфрақұрылымдық және индустриялық министрлігі, министерство экология, бәріңізге де бұл әңгіме қатысты. Утилизбордың бағасын жоқ қылыңыздар түбегейлі. Утилизбор деген машинаны ертең біз мүлікті тапсырған кезде төленетін ақша қолданып болғаннан кейін. Және алғашқы тіркеу жарнасы, ол да МИР-ға да қатысы бар, индустриялық және инфрақұрылымдық министрлігіне, және қаржы министрлігіне тікелей қатысы бар зат. Соны 20 мың теңгеден түсірулеріңізді бұйырамыз, талап етпейміз, бұйырамыз. Орындаңыздар. Және де мына қазіргі легализация кезінде автокөліктері жаңа грузин болып шығып жатқан Евразиялық экономикалық одақ елдеріне кірмейтін автокөлік болып шығып қалып жатырған азаматтардың бәрін құқығын қорғап, алаяқтарға алданып қалған азаматтардың мойнынан ол кедендік баждардың бәрін алып тастап, 215 мың теңгемен тіркеп беруді бұйырамыз. Және де тағы да қоса кететін жағдай, өзінің автокөліктерін 1 қыркүйекке дейін кірген туралы дәлелдей алмай қалған азаматтар, және осы алаяқтарға алданып, сол 1 қыркүйектен кейін кірген автокөліктерді алып қалған азаматтардың бәрінің автокөліктерін тіркеп беріп, 1 шілдеге дейін кім өтінім беріп үлгерді, бәрінің автокөлігін тіркеп, қазақ номер беріп, 215 мың теңгеден аспайтын сумаға қойып берулеріңізді бұйырамыз. Осыны орындауға бір апта ғана уақыт беріледі. Бұйрықты орындауға міндеттісіздер. Болмай ма, әңгіме басқаша болады. Басымды кесіп алсаңдар, міне, есім Кубасов Еркебұлан. Бәрі міндетті түрде орындап, қойып берулеріңізді талапта емес, ұсыныста емес, бұйрық бұл. Конституцияның 3-ші бабын ашып қараңыздар. Сол жақта жазылған, кім бұл елдің қожайыны екен, кім бастық екен бұйрықта. Міндетті түрде орындауларыңызды бұйырамыз.